жоғалған жігіт нұржамал тоқтағұлова қарашаның қара суық күндерінің бірі еді қалада оқитынмын әрсенбі үйге қайтамыз бір үйдің екі студенті апта аяғына дейін бір қалада тұрып бір бірімізді көрмейміз інім мектептің тоғызыншы сыныбын үздік бітіріп ол да облыс орталығына ауылдан арман арқалап оқуға келген екеуміз екі үйде тұрамыз екеуміз де әкем мен анам жақтан туыстарымыздың үйіндеміз қанша үйдегілер ауылдан азық түлігін артып жіберсе де қабақтары ашылмайтын туыстарға қарап біз қалалықтардың бәрі осындай ма екен деп ойлайтынбыз Сен бүгіннің таң атқан кезде тым ер тоянып алып әкемнің қоңыр қозым алтын шашым менің деп жолдан күтіп алып құшақтап шашымнан иіскейтінін көз алдыма елестетіп балконға шығып ауыл жақ мына н қалң қай жағында екен деп ойлап қоямын ауылға жүретін нөмірі жиырма сегізінші фосфор зауытының арнайы жұмысшылар үшін бөлген автобусы қатынайтын түскісіне үлгермей қалдық та ауылға жаяу тарттық күн ызғарлы қар жоқ дегенмен жұқа киімдерімізді тентек жел жұлмалап жүргізер емес сен сипақтама ертерек шыққаныңда үлгеретін едік қыздан бетер сәнденіп созылып жүріп аласың үнемі автобус жай жүрді ғой дейді інім ақталып таңертең сабаққа шығарда жиналып сөмкеңді атала алып шықпайсың ба сонда беймарал қазір үйде шай ішіп бауырсақ жеп отыратын едік біз жылан бұзған селосынан енді шыға бергенімізде ауылға қарай темір жолмен келе жатқан бос составты көріп шешеміз ұл тапқандай қуандық бол жүгір жылдам жетте тоқтат деп ініме бұйырып өзім екеуміздің сөмкемізді екі иығыма іліп алып безілдей жөнелдім біз солай қарай жүгіргесін көзі шалған машинист тоқтап тұр екен тасартатын вагондарға емес машинистің жанына жайғасып алдық ауылдан зауытқа цемент жасайтын тас тасылатынның да осындай бір пайдасы бар аздан соң екеуміз анамның ыстық табананына майшылап жеп отырдық кешқұрым әкем қойларды түгелдей қамай салыңдар деп өздері қонаққа кетті қойлар жұрт сәдудің көлі аталып кеткен шағын көлшік жақта жүр ол кісі біздің бала күнімізде арық суын бөгеп жасанды көл жасатқан оны не үшін істеді ауылға оның нендей пайдасы бар ол жағымыз біз баламыз ғой білмейміз өзі бізге ағайын болып келет. жұрт оны сократ деп атайтын сол кісідей шешен бе әлде принципшілдік үшін солай атады екен білмейміз жиырма екі болу керек еді біреуі жоқ қойдың дедім алаңдаулы дауыспен қателескен шығарсың қайта санайық деп інім өзі тағы санап шығуға қораға кіріп кетті Мәссаған жиырма бір екен шынында да біреуі жоқ енді соны айтып тұрған жоқпын ба бағаналы бер? көп сөйлей бермей қайсысы жоқ соны білсейші күн батпай тұрғанда тауып келейік көк тоқты жоқ ол қай тоқ деді. Ой, сумақай жерен сарының бұлтырғы баласы ше ол да шешесі ұсап әуелеп жайлады қиялданып бір жерде қап кеткен шығар Жүр көлдің артындағы сайды көріп келкші сай мен жыраны шолып шықтық көк тоқты бір сілкініп алып су перісі болып кетпесе еш жерде жоқ күн да ұясына кіріп кеткен Жаурапта кеттік. қой қайтайық дедім жолдан нөңкештің өрік бауын қалмұраттың қисықтамының бастырмасын бір көріп өтейік таппадық маңыраған үн де естілмейді екі үш жыл бұрын ауыл шетінен оқшаулап салып алған шағын тамында тұратын қалмұрат деген көкеміз үйін тастап көшіп кеткен болатын іргетасы қиғаш келген бір шеті биік екінші жағы пәкенелеу өтіп құйылған орта бойлы үй алдыңғы жағында ұзына бойы бастырма бар іргесі биік тұсынан подвал түскен әлгі бастырмадан подвалға кіретін сырттан есік бар еді біз бастырмаға келгенде исімізді сезді ме көк тоқты жалын үштінмен маңырай жөнелді осында екен ғой таптық даусы подвалдан шығып тұр ғой мәссаған шайтан шыға келмесін сәлем қалайсыңдар мен тоқтымын деп жүрегім су өте қалды менің мұндай әңгімелерден қорқатынды білсе де ол мәз сен етер жібер өзім қашып кетемін деп інім шиқылдап күлді сен кір мен қорқам жарайды су жүрегім ай осында тұра бер қазір алып шығам оны деді де есік тартып ішке кіріп кетті ойбай құтқарыңдар мұнда біреу бар деп жандаусы шығып інім атып шықты мен қорыққаннан дірілдеп тұрмын үнім шықпай қалды кеттік үйге әкем екеуміз кейінірек келіп алып кетеміз мұнда шынымен де жын шайтан бар сияқты інімнің демеп сүеуімен үйге әрең жеттім ол да бірдеңеден тіксініп қалғандай менен бірдеңе жасыратындай болып жүр інім үйге келді де жаурадым деп жатып қалды мен сөреден қолыма ілінген кітаптың бірін алып оқығансыдым уақыт тоқтап қалғандай самат неден сонша шошынды екен қанша ойлансам да оның әзілдеп тұрып кіріп қалшылдап дірілдеп атып шыққанының себебін ойлап таба алмадым не көрді екен көк тоқты шайтанға айналып адамша сөйлеп кетті екен әлде тоқтыны жағалай әруақтар келіп отыр екен одан сұрауға менің дәтім бармады маған көргенін айтып беруге оның жүрегі дауаламаған сияқты үйге кіріп есіктің ілгегін ілгесін самат дейм, айтш, не көрдің жоқ сұрама айта алмаймын сен қорқасың ұйықта одан да әкем келгесін әкем айтам. айта берсеңші үйдеміз ғой есікте жабық дедім білгім кеп бара жатыр сонда мен қорқатындай не болды екен қой қайтесің әйтеуір көк тоқты аман есен екен әкем мен анам келгенше мен ұйықтап қалыппын таңертең үйдегі дабыр дұбырдан оянып кеттім біреулер бар секілді балам көріп тірейсіз бе иә кеше ұлым жоғалған тоқтыны іздеп жүріп сол жақтыра шол бөтпек болғанда иесіз дам жаққа барған содан содан тоқтының даусы шыққан соң падуалға кіргенде жаман иіс мүңк қалыпты басына пакет келген адамды адамға қарағанда шайтанға көбірегі ұқсатыпты да далаға атып шыққан сізге қашан айтты түнді айтты таңертең барып көрдік есік алдында екі милиция қызметкер тұр екен әкемнен бірдеңелерді сұрап жатыр інімнен не болып жатқанын сұрап білдім көршіміздің менмен мен қатар баласы бар еді үйінің кенжесі болатын жуас еңбекқор жігіт тоғызыншыдан соң оқымай қойды әкесі құжаттарын кешкі мектепке ауыстырды да сол жақтан орта білім туралы қағазын алдау деймін үйінде малына қарап нан жауып тамағын істеп жүретін былтыр біраз уақыт көрінбей кеткен әпкесінің үйінде жүріпті анам анда санда әкесі ұра береді байғұс баланы тоқпақтап гүлнардың үйінде жүре берген дұрыс еді да деп отыратын. оның есімі бауыржан еді баука дейтінбіз бауканың пісірген тамағы өте дәмді қолы алтын жоқтан бар жасап жібереді деп анам мақтайтын менің ас пісіру нан жабу сияқты үй шаруасын істегім келмейтінін бетіме басып бауканы бала қылып алсай онда деймін тырысып кешегі подвалға кірген інімнің көргені бауканың өлі денесі екен байғұс өзін өлімге қалай қиды екен мына жарық дүниемен қоштасу жоспарын құрып кәдімгідей дайындалған екен үлкен газ баллонда келіп кіргізген Балонға редуктор жалғап шлангасының үшін өзінің басына кейген полиэтилен пакеттің ішіне кіргізіп қойған газ иісі жайылған кезде жантәсілім етіпті милиционер әкесіне сұрақ қойып жатыр Олыңызды соңғы рет қашан көрдіңіз 20 күндей бұрын араларыңызда ұрыс жанжал болған ба жоқ мен ешқашан балаларға дауыс көтермеймін ол бірақ сен иттің баласы сен шошқа деп сөзбен ақ жеп айтпады ұлым өліп қапты деген бет жүзінде ешбір күйзеліс табы жоқ сұп сұр. әкем ашуланып жүр білем қора жақта жүр малды ма өзінен он жастай үлкен мынау бейғам кісіні ме ол жағын біз ғана түсінген дейміз. балалары десе шығарға жаны бөлек әкемнің жан дүниесі мына жас өлімге күйініп балалығын қиып кеткен балғын тағдырдың жақындарының теперішінен төзімі таусылғаннан мына жарық жалғанды тастап бақиға кеткенінен алып күйзеліп жатқандай үйден кербездене кіріп шығып бауканың женгесі жүр ағасы дәутан екі үш бұрын осы келіншекті алып келген келін келдіреп ешкім сүйінші сұрамады мал сойып аға енді шақырып беті шарда өткізген жоқ шешелеріміз таңданып жүрді мәссаған қатна келіп, үйіне кіргізіп алып үндемей тұра берген нес о заманда бұз заман дейді балқия женешеміз. мұның сөзін дүрия да қостап ана дәуіржан өткенде бастауға суға барыпты анау бірге еріп барып келген көрінеді тек қолында шелегі жоқ санын сабалап ойнап барып келеді екен сайда байының мойнына асылып тұрғанын көріпті біздің балалар ой масқарай сайдан анау дәу таңғайным қатын алдына өңгеріп көтеріп шығарыпты Түрне қарап жас ба деп жүрсем екі қызы бар байдан шыққан қатын екен ғой е бәсе қалыңсыз қатын еткеніне қарағанда сонысы расау оң жақтағы қызын кім кәдесіз өңгертіп жібереді осындай бір әңгімелер көрші қатындар арасында болған еді кемпір жоқ шалдың үйіне кім барсын сырттан шолып байқағандарын қатындар әңгіме қылыстыра қойды. Ана соры ой бұлар. бұарбір түйір сарайында не отын жоқ не көмір сүрмейді. түсірмейді бала сайдан балтасын алып түсіп шыбық шауып келеді де екі тамға от жағады қамыр ашытып нан пісіреді ұны таусылса сұрай салсашы көршілерден деп шал жатады пенсиясын жамбасына басып ағасы отырады ерке қатын екеуі өздеріне ғана тәтті пәтті әкеп ішіп бір біріне сұқтанып Байық қалада смендегі жұмыста істейтін келіншектің көзі соңғы кездері шымыр денесі жетіліп жігіт қалыпқа түсіп қалған ұзын бойлы әрі қарулы қайнына көбірек түсіп кетіп жүр білектеріндегі білем білем бұлшық еттері ойнап тұратын келісті бозбала аздап ұяңдау болғанымен өте тартымды еді еркектік өзегі өркендеп қалғанымен ондай өнерден бейхабар қайнының мұнымен шаруасы жоқ өр келіншектің өңменнен өтердей өткір жанары өзіне тесіле қарап жүргенін де аңдаған жоқ жастай анасыз қалған баланың жанары біреуге тіктеліп бетіне үзу қарамайтын да еді еріккен жеңгені жерік қуып қайнысының қақпақтай жаурынына жабыса ыңыранып мына алып дененің қос төсін төсекте жаншығанын армандап жүргенін ол қайдан білсін бұл да олардың жататын жағына да кешке қарай от жағатын бір құшақ көкталды алып келді де еденге тастады қайтып айналып керосин мен тамзығын келді де отты тұтатып шығып кетті дәуіржан таңертең сменге кеткен болатын ертең таңғы ондағы автобуспен та қайтып келеді балғын денесі тордағы балықтай бұлғақтаған келіншек бүгін қайынсымен қонып шығудың жоспарын іштей құрып отыр жаурап кеттім деп шақырса ше онда арам ойын түсініп қоятын шығар әлде ашығын айтса ше әй қайдам сосын дәуіржанға айтып қоюы мүмкін ғой ұсталып қалған жағдайда да бұл өзі жертіп болатындай болу керек сол аяққа тигенім аздай жүрейін енді оған ақталып сүмірейіп алып Сүмірей сүлкіше жабысып жүрген өзі ғой не тәуір табысы не түнде мардымды шабысы жоқ үлмеген инелік секілді біреу рас бұл десе шығарға жаны бөлек ақмақтадай аппақ жеңгесі кешкі тамаққа иығы ашықтау қызыл көйлегін киіп шықты пештегі шәугімді келіп берші деді баукаға қиылып күйеуі барда тұрып кете салатын қатын дастарханды жинағансып жүріп алды баука өзінің бөлмесіне келіп радиодан жаңалықтар тыңдап жатқан еді қайным теледидар көрсетпей қалды антеннаны бұрап жіберші деп өтініп жеңгесі кеп тұр сағат он бірге таяп қалыпты бұл бар енді аз аздап бұрап келтіріп жатыр еді ойбай қара деп ол баж ете қалды қане қайда мүмкін емес қыста қарақұрт жүрмейді ғой қорықпаңыз жоқ шынымен көрдім деді бұл әлсіз дауыспен біраз отыра тұршы жігіт ағасы мен жеңгесінің диванына тізе бүккенін енді байқап ыңғайсызданып орнынан тұрып кетті жеңгесі де көтеріліп кеткен етегін үзеп терезеде тұрған судан стаканға құйып ішті жігіт антеннамен әуре болып жатыр келіншек стаканға дайындап қойған дәріні байқатпай тастап жіберді де шайқап шайқап жігітке әкеліп ұсынды баука бойындағы діріл басыла деп суды сіміре салды не болғанын ары қарай білмей де қалды басы айналып дүние төңкеріліп кетті жеңгенің ақсазандай білегі жарқ етті мұрнына тәтті иіс келді таңдайы кеуіп су ішкісі кеп еді шие дәміндей бірдеңе ерніне жабысты бұл оны құныға жұтып жатқандай денесі өзіне бағынатын емес алғаш рет әйел затының ләззатты деміне тұншыққанын ақ тәніне құныққанын білді ары қарай есін жоғалтқандай болды тәңертең жеңгесінің құшағында жатқанын оянғанда білді тез кейінді де шығып кетті сол күні оның маңайына да жолаған жоқ ұяттан өлердей өртенді дегенмен ол мұнымен тағы төсектес болғысы келетінін емеурінмен білдіріп жүрді ағасы түнгі аусымға кететін күні түн жарымына дейін қора жақта сенделіп жүреді не шөп арасына кіріп ол ұйықтады ау деген кезде кіріп жүрді ол да әккі ғой мұның қулығын біліп алыпты шамды жүріп өтірік ұйықтаған болады содан есігін ашып мұның жатқан жеріне өзі кеп жүрді бұл да жоқ дей алмады келіншекті қарул қолдары умаждай берді тағы бір сондай арпалыстан кейін бұл ұйықтап кеткен тек түн ішінде құлақ тұндыратын айғай шудан оянып кетті ағасы түнгі автобуспен қайтып келіпті жеңгесі бай түнде кеп қалады деп ойламаса керек ұйқылы ояу от құшақтың ыстық деміне балқып жатқанында күйеуі кіріп келет. Дәутан мұның жағына салып қалды бұл сол кезде ғана есін жиды Бауқа жас келіншекпен арадағы сол сезім уытынан есін жинай алмай жүрді ағасымен арасы ит пен мысықтай келіншегін ақтап бар пәле осыдан келгенде жек көре қарайды зәлім сұлу бұған жұмақтың зәмзәм суына оғысып беріп жанын дерттеткен бе беймәлім бір мұң жанынан кетпей қойды бірақ жас жігіттің өлі денесін екі аптадан соң тауып алғандар да байғұс балаай не қызық көрді деп аяушылық білдіргендер де оны өлімге итермелеген не екенін білмеді екі апта бұрын үйден шығып жоқ болып кеткен он жеті жасар жігіт өзін өзі, өзі өлтірді ме әлде қатыныммен қойындас болдың деп қызғанып жүрген ағаның қылығы ма оны ешкім білген жоқ ол өлімінің сырын өзімен бірге алып кетті қазір оның өлігі табылған тамда баяғыда топыраққа айналған тек жалғыз әпкесі ғана оны еске алып жылына бір рет келіп бейітінің басына барып дұға жасап тұрады нұржамал тоқтағұлова оқыған Сонғат ғазиз